әлем бойынша алғашқы сайлау учаскесі Жапонияда өз жұмысын бастады. Мұнда сайлау бөлімшелері таңғы 7-ден бастап ашылды. Осыдан 2 күн бұрын бюллетендерді еліміздің сыртқы істер министрлігінің қызметкері Астанадан жеткізген болатын. Олардың саны 127. Ал Жапонияда 126 қазақстандық азамат дауыс беруге құқылы. Ал кейбір Қазақстан азаматтары өз таңдауын жасап та үлгерді. Токио қаласындағы 211 сайлау учаскесі уақытында ашылды. Қазіргі уақытта 10-нан астам азаматтар дауыстарын беріп отыр. Айта кетейік, сайлауға шетел елшілігіндегі барлық тіркелген азаматтардың белсенділігі жоғары. Индира Бегайдар, Қазақстан ұлттық телеарнасы.